Отандық арнай жасақ кобраны қайттек, оның әскерилерге тегзер пайдасы қандай, неден қорғап қайда апарады? Бұл сұрақтарға бағдарлама барысында жауап береміз. Кобра аталатын дөңгелекті брондалған машина түріктің Отакар компаниясы мен Американың AM General бірлескен жобасы. БТР-ді құрастыру 1994 жылы басталған еді. Екі жылдың ішінде алғашқа үлгісі дайын болып, 97 жылы жоба толықтай жүзеге асырылды. Машина көп елдің әскерилерінің көңілінен шықты. Түрік сарбаздары аталған техника мен күрт басқыншылары орналасқан аумақты күзетті. Грузияның ішкі әскері де біраз уақыт бойы қолданды. Кобра тіпті кинофильмге де түсіріліп, бірнеше компьютерлік ойында бейнеленді. Ал 2012 жылдан бері кобраны Қазақстан әскерилері пайдаланып келеді. Боевая колесная машина Кобра предназначена для транспортировки. Ал 2012 жылдан бері Кобраны Қазақстан әскерилері пайдаланып келеді. Кобра жауынгерлік дөңгелекті машина, адамдарды тасуға және эвакуациялауға арналған. Бүгінде 36-шы бригаданың қолданысында. Кобра Американың HMMWV немесе камер негізінде жасалған жеңіл брондалған көп мақсатты көлік. Машинаның кузовы каркаста, бұған брондалған элементтер, күшті қондырғылар мен трансмиссия бекітілген. Қорапты астау пішінде жасаған құрастырушылар осылайша экипажды оқ пен жарықшақтан қорғауды мақсат еткен. Брондау дәрежесі стана 45-69 қорғаныс біліктілігі бойынша бірінші дәрежеге тең. Корпустың порты мен артқы жағында бақылау құралдары мен мылтық, зеңбірек атуға арналған қамалдың атысы ойыға орналасқан. Көліктің төбесінде жаудан тасалану үшін қою түтінді бүркеу құрылғысы бар. На бронеавтомобиль Кобра адаптирован пулемет «Утес» 12,7 калибр. То есть машина получила огневую, такой хороший огневой потенциал. Бүгінде 12,7 пулеметін жаңғыртып қойдық. Қарудың мүмкіндігі артты. Одан басқа Израильдің байланыс құралдары орнатылды. Бәрі де брондалған көліктің үстінде үйлесім тауып тұр. Средства связи – это радиостанция «Тадиран», которая работает в тактическом звене. Күш беретін қондырғы мен көліктің аспасын Американың инженерлер әзірлеген. Капоттың астында 190 аттың күшіне тең GM қозғалтқышы тұр. 4 сатылы автомат, 2 сатылы редуктор мен біріктірілген. 4 дөңгелегі бірдей айналады. Тежегіші дискілі, сондай-ақ көліктегі автоматты жел үрлегіш дөңгелектегі желдің қысымын бір қалыпта ұстайды. Брондалған көліктің салмағы 6,5 тонна. Соған қарамастан Кобра өрге өрмелеп шығып, тереңдігі 1 метрлік су мен қарды кешіп өтеді. Батып қалатын болса, жүк шығыр арқылы шығады. Тас жолда машина сағатына 100 шақырым жылдамдықта оңай бағындырады. Жазғы уақытта көлік қызып кетуден де барынша сақталған. Мы ее испытали во всех климатических условиях. Это летом до 40 градусов она у нас участвовала на учении в южных регионах. Она участвует у нас. Қолданыстағы көлікті барынша сынап көрдік. Жаз мезгілінде 40 градус ыстық пен қыста, -48 градус суықта өзін тек жақсы қырынан көрсетті. Мұндай автокөліктердің тактика-техникалық мүмкіндіктері де жоғары. Жарықшақтардан сақтайтын қорғаушы қалқанның қалыңдығы 9 мм. 7,62 және 5,45 калибрлі оқтан да қорғайды. Прямого попадания боеприпасов до 7,62 включительно. То есть машина держит пулю 7,62, 5,45, 9 миллиметров. Қозғалыс барысында экипаж жайлы отырады. Тіпті өзара кобраны қымбат жол талғамайтын көлікке теңейді. Жаз мезгілінде салқындатқышты қосуға болады. Қыста төбесі ашық тұрғанына қарамастан суықтан қорғайтын қуатты пеші бар. Участвовал на различных международных учениях, которые проводили в составе сухопутных войск. Халықаралық бірнеше оқу-жаттығуға қатыстық. Істен шығып, абыройымызды айрандай төккен сәттер болған жоғалы. Кез келген режим мен климаттық жағдайда жұмыс істей береді.
работает во всех климатических условиях, в полевых условиях. В принципе, здесь принцип такой, как легковая машина. Все элементарно, значит, двигатель, трансмиссия, все элементарно снимается. Орыс алаңында жеңіл машина іспетті. Қозғалтықшы жеке алынады. Қажет болған жағдайда көтергіштерді іске қосып, күш беретін агрегаттар мен басқа да қосалқы бөлшектерін өз қолымызбен жөнде боламыз. Қажетті бөлшек тез табылса, бізге бірнеше сағат жеткілікті. Двигателя, коробки передач, в этом проблем нет. И то же самое по временным показателям. При наличии запчастей данный автомобиль несколько часов будет стоять в строю. Помимо этого, значит, в сервисный центр вошли классы. Где идут? Бұдан басқа теориялық дайындықты шыңдайтын сынып бөлмелері бар. Үшінші объект қосалқы бөлшектер сақтайтын қойма болып табылады. Бізге бұның бәрі қайтарымсыз берілді. Это отакар, это непосредственно склад, где хранятся запасные части данного автомобиля. Сынып бөлмесінде кобраның сызбалары жайылған. Сарбаздар бұл жерде машинаны басқару мен қызмет көрсету бойынша теориялық білім алады. Ал қоймада әскерилерге тән ұқыптылық пен көліктен қосалқы бөлшектері жиналған. Вашему вниманию представляю цех по техническому обслуживанию и ремонту боевой колесной машины «Кобра» и бронеспортера «Арма». В цеху одновременно могут обслуживаться две единицы «Кобра» или один бронеспортер «Арма». Значит, цеху залит пол состава бетон 4. Бұл кобра дөңгелекті жауынгерлік машинасын жөндеп, техникаға қызмет көрсететін цех. Бір уақытта екі кобра мен бір арма БТР сияды. Еден қуатты 400-дік бетоннан құйылған, және эпоксидті шына. Оны шүберекпен сүрткеннің өзінде дақ қалдырмайды. Төбеден ыстық ауа беріледі. Желдеткіш шахталар мен польшалық ауа тазартқыш бар. Цеху имеется вентиляционные шахты. Пожалуйста. И польского производства очиститель воздуха. Также установлены автоматы под 380 вольт. Их у нас 4. Одан басқа қуаттылығы 380 вольт болатын 4 автомат орнатылған. 220 вольттықтармен қосып санағанда жалпы саны 8 автомат болды. 2 тоннаны көтеретін жүк көтергіші бар. Ол әсіресе күш беретін агрегаттарды монтаж жасағанда қажет. Ауа қысымы мен жұмыс істейтін құралдардың желін шығаратын 6 саңылау бар. Цехтің ішіндегі кеңседе жиһаз, телефон мен оргтехника қойылған. Под приборы и инструменты, которые работают от сжатого воздуха. Жақын уақытта түрік жерінен шыққан американдық кобраны Қазақстанда жинау көзделіп отыр. Болжам бойынша жылына 50 техника құрастырылады. Бастысы сарбаздардың өмірін кобраға сеніп тапсыруға болады. Әсіресе бір нүктеден екінші нүктеге тасымалдауда қауіпсіздік талаптары ерекше сақталған. Өзін тек жақсы жағынан көрсетті. Көптеген оқу жаттығуларға қатыстырылып тұрады. Аз уақыттың ішінде кобра өзіне деген сенімді ақтай білді. Отандық әскерилер техниканың жабдықталуына жоғары баға берді. Әсіресе көліктің қарапайымдылығы, жайлылығы мен беріктігіне көз жетті. Елдегі бейбіт өмірге қауіп төндіретін жау келсе де, машина сарбаздардың сенімді серігі болып қала береді.